Қостанайдағы машина жасау зауытының жұмысшылары өздері құрастырған автокөлікті жаяу сүйреп жарысты. Әрине, көлікте ақау жоқ. Бұл тек Наурыз мерекесіндегі спорттық сайыстардың бірі. Өндіріс орны облыстың ұлы күнін кең ауқымда атап өтті. Зауыт жұмысшылары техника тілін жетік меңгерумен қатар өнер мен спорттан да құралы ақан емес екендерін көрсетті. Еңбектің көрігін қыздырып, елімізде өндіріс саласының өркендеуіне үлес қосып жүрген жұмысшылар бүгін тойдың көрігін қыздыруда. Зауыт ғимаратының алдындағы алаңқайға ақшаңқан киіз үй тігіліп, даладағы жер ошақта ұлттық тағамдар дайындалып жатыр. Жиналғандар әнмен жыртыңдап, мың бұралған бишілердің өнерін тамашалады. Ал жайдарманшылар командасы әзіл қалжың айтып, көпшілікті күлкіге кенелтті. Өнерпаздардың бәрі зауыт жұмысшылары. Осында намат жайдарман тобын құрған болатырмыз. Қазіргі уақытта Қостанай облысы Рудный қаласында біріншілікте ойын көрсетіп жүрміз. Команданың құрылуына бір 2-3 айда болып қалды. Команданың сапында бір қыз және 4 ұл бар. Бәрі осы зауыттың жұмыскерлері болып табылады. Зауытта еңбек ететін 1500-ден астам жұмысшының басым бөлігі жастар. Содан болар мұнда өнерге, спортқа әуестенушілердің қарасы басым. Бүгінгі мерекелік шарадағы спорттық сайыстарға олардың бәрі белсене атсалысты. В основном обычно репортажи идут о том, как мы... Біз туралы көрсетілетін репортаждардың дені жұмысқа деген ұйымшылдық пен жаңа автокөлік түрлерін шығаруымыз туралы болып жатады. Сондықтан тек қана жұмысқа ғана емес, мерекелік шараларды өткізуде де ұйымшыл екенімізді көрсеткіміз келді. Бастаманы бүкіл ұжым бір кісідей қолдады. Бүгінгі шараға бәрі де белсене атсалысып жатыр. Машина жасаушылар мерекелік сайыстардың соңын өз кәсіптерімен ұштастырып аяқтады. Олар зауытта құрастырылған салмағы 2 тоннадан астам шағын автобусты жаяу сүйреп жарысты. Мерекелік шара соңында жиылған көпшілік арнайы әзірленген ұлттық тағамдардан дәм татты. Спорттық сайыстардың жеңімпаздарына бағалы сыйлықтар табыс етілді. Бастысы әлемдегі экономикалық қиындықтарға қарамастан қой жылы өндіріс ауқымы кемімейтін болды. Яғни жұмыс орындары толық сақталады. Еңбек ұжымы үшін ең маңыздысы да осы. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.